Алға Қазақстан деп ұрандатқандар наразылығын абақтыда жалғастырды. 6 шілде күні Алматы көшесінде ұсталып, митинг өткізу тәртібін бұзды деген айыппен 10 тәулікке қамалған екі белсенді аштық жариялады. Олар өздерін кінәлі деп тапқан сотқа разы емес. Қанат Тұрдалиев пен Әнуар Данияровты полиция 6 шілде күні кешке Алматының орталық стадионы маңында ұстаған. Олар республика туын көтеріп, алға Қазақстан деп ұрандатқан. 10 тәулікке сотталып, қамауда жатқан қос белсенді кеше аштық жариялады. Алматылық белсенділер екі азаматтың керек жарағын жеткізу үшін әкімшілік қамауға алынғандарды ұстайтын мекемеге келді. Белсенділер олар жазықсыз ұсталды, қоғам болып қолдауымыз керек дейді. Они были наблюдателями на выборах раз. Олар сайлауда бақылаушы болды. 30 маусымда біз өткізген митингіге көмектесіп, күзет қауіпсіздік шарасын ұйымдастырды. Оған бола ешкім ақша төлемесе де, ыстыққа қарамастан көмектесті. Бұдан бөлік 6-сы күні туыстап, ең қарапайым, алға Қазақстан деген ұранмен шықты. Ол жерде ненің бұрыс екенін түсінбеймін. Бұл сөзбен біздің олимпиада чемпиондарымыз да алтын алып жатыр ғой. С этими словами наши олимпийские чемпионы золото получают. Бұл екі азаматтың ашты жайлап жатқанын нақтылай аласыз ба? Азаттар өзі. Барлық соттар департамент тарапынан ақпар бермейміз. Міне арнайы мекеме қызметкері бізге нақты жауап бере алмаймын дейді. Бұл екі азамат Алматыға 6 шілде күні өткен митинг қарсаңында келген. Олар Нұр-Сұлтанда сайлау кезінде бақылаушылардың жұмысын үйлестірумен айналысқан. Тұрдалиев пен Данияров Алматыда тәуелсіз бақылаушылар қозғалысының құру ісімен айналысып жүрген. Олар ұсталған күні түнде болған сот ешбір адвокаттың қатысуынсыз өткеніне шағымданған. Ал кеше екі белсендінің апелляциялық шағымын қалалық сот қанағаттандырмады. Аштықты содан кейін жариялаған дейді белсенділерді қорғап жатқан адвокат. Я считаю, конечно, их незаконно осудили, но они хотели показать. Мен оларды заңсыз соттады деп санаймын. Олар президент сайлауының нәтижесіне қарсылық көрсеткісі келген. Бұл нәрсені ешкім түсінген жоқ, ешқандай дәлел де жоқ. Қалалық апелляциялық сотта ауданаралық әкімшілік соттың Қанат Тұрдалиев пен Әнуар Данияровқа шығарған қаулысын өзгеріссіз қалдырған. Без изменений.